Ustaz bolu adamın akıldığı, ustaz bolu adamın batırlığı, ustaz bolu ömürdün kün şuvağı, ustaz bolu adamın asıldığı degendi, urpaqlardı ululuqqa bağlıp, önerge jetilip, ömürge kanıp taktırgan bağbandardın bağal enbekterin esk alsaq, Kazım Mänke onun övletleri köz atımızga geledi. Kazımın ulatası Mämi Jurtbayulu, tar zaman tayğak keşulerde, elinin ertenin bolaşağın oylağın qaqdes qayratkerlerdin biri. Mämi beysi feodaldıq ömürdün kök tasın ustağanı men, eline es bolıp, halkın bereke birlikke, jaŋaşa tirlikke bastap, oku ağartu isterin ete kaldırıp, abaqya mektebin qurup, Altay sağırasına bilim taratkan olu tolgalardın biri bolsa, Әке көрген оқ жонар дегендей әкесі Мәмейдің өнегел істерінен ізгіл қалыптастырған баласы Мәңкей де өнер білім бұлағы, білім өмір шырағы деп түсініп, оқу ағарту істерінің арнын талдырмауға, айдынын мұқалтпауға бел шеше кіріскен ағарту шолпандарының бірі. Бүгінгі Алтай сақарасындағы алтын ұя атанған Алтай аймақтық бірінші толық орта мектептің шаңырағын көтерісіп, іргесін қаласқан сол мектепке басшылық етіп, жетекшілік еткен Ғаппас, Камал, Мақат қатарлы қарт бағыбандар әне сол Мәңкейдің баулуында жетілген тас түлектер еді. Алтай аймақтық бірінші толық орта мектебінің атымен бірге айтылып, есімі оқытушы оқушылар есіне жатталып өскен Кәзім Мәңкейұлы 1950 жылы қазіргі Алтай аймақтық бірінші толы орта мектептің тоңғыш табалдырығын аттаған, білім қаусарынан сусындаған алғашқы қарлығаштарының бірі. Әр осы мектеп құрылып қазы тұрып тәй-тәй басқандағы оқытушыларының да бірі. Ол осы білім ордасында жарты ғасырға жуық қызмет істеп, өзінің қанына тарап бойына сіңген, өнегелі істері мен үлгілі қасиеттерін жеткіншек болашақ ұрпақтарға арнады. Оның қолынан сан мыңдаған түлектер жетіліп, өнер өрісіне беттеп, білім айдынында қалықтады. Ақырын жүріп анық бас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалық бас, үйретуден балаға дегендей. Кәзім Мәңкейұлы 1951 жылы ұстаздық сапарын бастағаннан бері, осы кәсіпті ұлы да даңқты кәсіп деп біліп, жапалы жағын жанына теңгермеді. Оқытушы тапшы жағдайда аптасына 23 сағат сабақ беріп, Қарадосқаның қасынан оқушылардың жанынан кетпеген күнді түнгі жалғап істеген естен кетпес естелік күндері әр оқушының санасында қалып, сағыныш күндерге айналғанда болар. Көкейінен білім оты көптеген алақаннан бордың қағы кетпеген Кәзім Мәңкейұлы ең күрделі де көрмеуі көп кәсіп математика сабағын беріп, өз даралығында тәйді. Маңғаз мінез майталман мамандығымен адамдарды өзіне бауырып, оқушылардың үйрену қызығындылығын қозғап, өнерге баулып, білім бесігіне бөледі. Жақсы оқушыны жақтап, нашар оқушыны жақсынатын әдет Кәзімнің бойына кездеспеді. Қайта оның оқушыларды желкелей бермей, жетектей білетін қасиеттері көп көңілінде ұнап, үйрену үлгісіне айналды. Адамның өзінің жеке басының үлгі болуы тәрбиеде маңызды дейді. Енді Кәзім мұғалімнің өзінде бір ерекшелік бар еді. Кәзім мұғалім семьясында 12 бала бар. Осы 12 баланы аман есен тәрбиелеп, оқытып, ер жеткізіп, оны қоғамға қосты. Осы 12 баланың барлығында да кәсіп бар, барлығы да қоғамда қазір жақсы беделді қызмет істеп жүр. Енді бір тәрбиешінің қоғамдағы халықтың баласын тәрбиелеп, оның үстінде өз семьясында 12 баланы тәрбиелеп деген нәрсе бұл оңай іспак жұмыс емес. Кәзім әсіресе мектепте де өз басына талапты жақсы қояды, оның кейін семьяда да өз балаларының алдында үлгі. Осы жағынан Кәзім мұғалімді біз мектепте болсын, семьяда болсын үлгі етеміз. Кәзім оқытушы болумен бірге музыкант, спортшы еді. Ол Қылышектің қос пернесі мен көп пернесін тамылшыда орындап, естіген құлақты елегізітіп, көрген жанның көңілін сүйіндіретін шебер орындаушы, әрі жасампаздық жаратушы.
Әрине, қазіргі Алтай аймақты бірінші толық орта мектептің алтын діңгектері саналған Кәзім мен Митхаттың қос сөз болып тіркесіп айтылып, оларды бір-бірімен сырласта сыйлас етіп қабыстырған сиқырлы күш әне сол музыка тілінде десек, енді бірде ұл аталарының ұлағатты кешірмелер мен қабілетінен жақтағы ұқсастықтардан екендігін аңғарамыз. Қаз едік қатар ұшып қаңқылдаған, сахара сазға қонып саңқылдаған дейтін. Кәзім екеміз ұзақ жыл, дәлін айтсақ жарты ғасырдан артық бірге жүріп бірге тұрдық. Кәзім мен менің алғаш танысуым 1950 жылдың күзінде болды. Содан күні кешеге дейін 54 жыл біздің арамыз мәдениеттен көрсіндегі 1-2 жыл болмаса басқа уақытта ажыраған жоқ. Қызығы, неше жыл бір мектепте, бір орын, Алтай аймақтық бірінші толық орта мектебінде. Екеуміз бір кәсіпте, оқытушылық деген кәсіпте бірге болдық. Одан қалса, оқушылармен бірге мына оқудан сыртқы мәдениет, көркемөнер қимылдарыменен айналыстық. Кәзім сирек кездесетін шебер музыка орындаушы. Кәзім көп түрлі музыканы, сым ішекті музыканы жақсы ойнайтын. Скрипканы жақсы ойнайтын. Мандолинді келістіріп ойнайтын. Гитарды, балалайканы, домбыраны, одан соң аккордеон. Алғашта дохратка деген гармон ұстап жүрді. Осының бәрін жақсы орындайтын. Енді осы өнері бойынша ол өз ортасында лайықты беделге ие болды. Кәзім орындаушы ғана емес, ән шығарған, толып жатқан әндері бар, туындылар бар, композитор. Оның соң орыстың да ескілікті күйлерін жақсы орындайды. Шамасы осы Кәзімнің бала кезінде орыс күйлерінен 20 шақты мұран болды. Жарық қалып шықты. Татардың күйлерінің жырларынан оның ішесін жарық қалып шықты. Жиыны 30-дай номер Кәзімнің репертуарында, яғни орындауында бар еді. Енді Кәкенің одан кейінгі мына халықтық мұралар жөнінде бір жақсы қызметі біздің классик күйшілеріміздің, классик ақындарымыздың жұрт біле бермей тұғын әндерін айтатұғын. Татар орыс қана емес, қазақтың да сондай тарихи мұраларын кеудесіне сақтаған алтын сандық екендігін әйгілейді ғой деп ойлаймын. Мың бояулы үндер, бақытты күндер әр қашан осы екі ұстаздың бойында тұрғандай. Өйткені олар жасаған мектеп ауласы, отбасы әркез дөбірге толы думанды ортадан сейіліп көрмеген. Қазақтың қара домбырасынан сырт мандолин, гитар, скрипка, балалайка алғаш осы екі ұстаздың саусағынан табылып тамшылады. Әсіресе бұл аспаптарды домбырамен бірге сайратуда Мұратбек пен Кәзімнің еңбегі айрықша. Бұған Кәзімнің әкесі Мәңкей себепші болды. Ол балаларын бастан баулу үшін Мұратбек, Асғат, Кәзім, Шапқат қатарлы төрт ұлына мандолин, балалайка, скрипка, гитар, шахмат алып беріп, өзге елдердің өнерлеріне баулыған. Мәңкей музыка тілін игерген ашық ойлы адам болғандықтан үйіне оқытушы жалдап, балаларына орыс тілін үйретіпті. Сонымен балалары Асғат пен Мұратбек орыстың сазын орындаумен қоса тілінде жетік игереді. Ал Кәзім мен інісі Шапқатта олардан қалса қоймаған. Қысқасы батыс музыка аспаптарының Кәзім Мәңкейұлының әулеттерін жағалағанына 80 жылдың жүзі болды. Музыканың әкесі математик деген сөз бар. Математик музыкант Кәзім Мәңкейұлы аз болса да саз жазып көп көңілінен жол алды. Айталық, оқушылар әні, құрыш қыз, отан ана,
Жаса партия, Кыран катарландыры аймак облус көлөмүндө өздүк туунду болуп багылынса, өзү тәрбиелеп жетилдирген өнөр саңлактары аймак облус автономиялы район дәрежеде өнөр байкауларына катнашып, аброй менен оралып да жатты. Тепти өзү пенсияга чыккандан кийин де Алтай аймактык карттар дашысында көркөмдүк жетекчи болуп, үздүк окутуучу болуп багылынып, мәртебелі сахналардан да көрүнүп отурду. Төрдөн Шинжан газетинде жарыялан, жазган әндери түгөл менен Шинжан калалык радио станциясы аркылуу эфирге тарады. Отан ана, окуучулар аны, баштауыш орталык мектеп окулуктарына енгизилди. Митхаттын коса шертилип дыбыс тасбасына түшүргөн айжаргатты музыка табагы казактын ар бир отбасынан табылат. Митхат катарлы бир топ өнөр саңлактар менен бирликте орундаган ар улут музыкалар менен когонго кошкон эсел эңгектери Шинжан телевизиясы Эле телевизиясы аркылуу көгүлдүр экрандан көк жиекке көтөрүлсө, Шинжан калык радио станциясынан да таратылып жатты. Сондай-ак Шинжан газети катарлы түрлүү газет журналдар менен басылымдар да арнайы таныстырылды. Осу жетиштиктери үчүн Казым мектеп менен аймак жагынан көп ирет, автономиялык район жагынан эки ирет озат окутуучу болуп багаланды. 1980 жылы еліміз бойынша ұйымдастырылған 1 мамыр халықаралық еңбекшілер мерекесі байланысымен ұйымдастырылған экскурсиялау үйірмесінің мүшесі ретінде астанамыз Бейжіңде Дың Жаубиңнің қабылдауында болады. Шинжан ұйғыр автономиялы райондық оқу ағарту комитеті Шинжан оқу ағарту кәсіп одағы жағынан оқу ағарту саласында 30 жыл белсенді қызмет істеген деген даңқ орденін және Мемлекеттік ғылым техника қоғамы, Мемлекеттік еңбек кадрлар министрлігі, Ұлттық істер комитеті жағынан ғылым техникаға үлес қосушы деген даңқ куәлігін алумен қоса есімі жұңғы әйгілі адамдар сөздігіне де енгізілді. Шинжан ұйғыр автономиялы райондық парткөм мен халық үкіметі жағынан районымызда 30 жыл қызмет істеген деген даңқпен сыйланса, бірлескен мемлекеттер ұйымы балалар қор қоғамы, автономиялы райондық Ұлттық істер комитеті Автономиялы райондық әйелдер бірлеспесі жағынан балаларды ғылыми жолмен тәрбиелеу үгіт қимылының үлгілі үгітшісі деген даңқ сыйлығын, аймақтық қалалық әйелдер бірлеспесі жағынан таңдаулы ата-ана сыйлығын еншілейді. Өнерлінің өрісі кең дегендей, Кәзім күш атасында танытып, спорт жағынан да өзіндік орнын өгейсітпей, сақырадан сахна төріне көтерілген болады. Айталық, 1953 жылы автономиялы район бойынша өткізілген шойынды облақтыру, Балуан тектес спорт жарысында күміс медаль алса, 1960 жылдан 64 жылға дейін 5 рет Алтай аймағында өткізілген жеңіл атлетика жарысында бас жүлдені бермей, спорт жағындағы шеберлігін және бір қырынан танытты. Амал қанша, енді-енді ақылымен ауыздықтап талантын тасқа жанып өсіп келе жатқан өршіл азамат, солақайлы ұшандың соққысына ұшырап, бір мезгіл күйбің ғұмыр кешіріп, таршылық тағдырға тап болады. Сонда да жігерін мұқалтпаған ол өнерімен өзгелерді ойсыратып, тынысты ортаның тіршілігіне қайта көшеді. Өмірге сұңғыла көз тастап, дарқан өмірдің даңғылы жолын бет қалады. Сонымен ұстаздықтың ұлы тізгінін ұстаған Кәзім Мәңкейұлы жарты ғасыр бойы ағарту саласында табан етіп, маңдай терін төгіп, даңқпен пенсияға шықты. Алайда ізгіліктің зат өлмейді дегендей Кәзім мен Митхат өздері қалаған ұлы тұғыр Алтай аймақтық бірінші толық орта мектептің өткізген 2000 жылғы 50 жылдық мерейтойында сан мыңдаған түлектерінің төбесер еңбектері мен әдіптеліп тысталған оқалы тон айдарлы тақиясын киіп сый құрметке бөледі. Менің қызмет тарихым мен осы мектептің құрылу тарихы бірде 50 жылдық жылға тура келеді. Мен де механикіміз 50 жылдардан бастап осы мектептің жас мұғалімдері қатарында қызмет істедік. Сонан бері бізде бір сезім болды, сүйіспеншілік болды. Ол мұғалімдік қызмет, даңқты қызмет және абыройлы қызмет. Бұл жастарды тәрбиелеу, адам тәрбиелеу десе деген үлкен даңқты жұмыс деп есептедік. Біз демалысқа шығып кеткеніміз бенді кейбір істермен араласып та жүрдік. Сондықтан да өміріміздің бастан аяғы барлық өміріміз осы мектепке арналды.
Bol mektep bizim jaksılık zamanlarımızda. Hemmesin biledi. Sonduktan da bize ülken hürmetke bürüdü. Biz bul mektepke borçlarımızı jene, halkın balasına borçlar ekini biz sezindik. Aldığımızdan köptügen balılar öttü. Onun barlığı tekke bizge gene temiz mektebimizin ülken kallikti. Дарияның нәтижесі білем. Міне бұл қазіңнің қоғам мектеп отбасы тәрбиесін өзара ұштастыра білген оқушылар алдында ардақты ұстаз. Отбасындағы 12 баласының алдында қадірлі әке болғандығының айқын символы. Иә, 80 жыл серге құмыр кешіріп, ажарынан таймай, айдынынан жаңылмай, өнер өрінде білім төрінде шарықтаған базар бөлек бапкер бағбанымыз Кәзім Мәңкейұлы 5 жылының 18-ші қарашасында келместің кемесіне түсіп, арамыздан мәңгіге аттанды. Алайда орнында бар оңалар дегендей, Кәзім Мәңкейұлының мұратына мұрагерлік етіп, ізін жалғап ізгілік көрсетер көгерім ұрпақтарының болғандығы. Оның рухының өшпегендігі. Үйткені, Кәзім Мәңкейұлы Алтай күмбетінде білім мен сәуле шашқан нұрлы шамшырақ. Кәзімнің қолынан оқып білім бұлағынан сусындаған көгершін түлектер еліміздің түкпір-түкпірінде әр сала әр кәсіппен айналысқан өнер білім иелері қоғам қайраткерлеріне айналды. Бұл оның тамырын тереңге тартып жапырағын кең жайған саялы бәйтерек екендігінің айқын дәлелі. Сондықтан да Кәзімнің есімі ел көңілінде Алтай бет емес ау, еліміз қазағының көңілінде мәңгі сақталады. Сондықтан да Кәзімнің өмірі нұрлы да шұғылалы өмір.